أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت جن القوم الله سبحانه وتعالى برشمزن جماعه كلجن قدم دارمزن صواب ترجسن الله تغلم جسقان دوات لكتيرمزة بيرجن خير إحسان صدق لارمزة قابلتن جماعه كنا برشمزن بيرجلا بل күндердің мырзасы және де міскіндердің қажылығы және дұғалар қабыл болатын күн. Және баршамызға белгілі, бұл күні пайғамбарымызға көптеп салават айтылу керек болған күн. Білеміз пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтады: "Маған салават айтыңыздар, салаваттарыңыз сіздер қай жерде болмасаңыздар да маған жеткізіледі" деді. Және де салаватты жұма күні көп айтуды пайғамбарымыз жағында өсиет қылды. Сол үшін пайғамбарымызға салаватты көбірек айтайық иншалла. Бүгінгі жұма тақырыбы дін мен дәстүр, халық қазынасы деген тақырыпта иншалла баршамызға белгілі. Мынау тарихқа қарайтын болсақ, тарихқа егер де мынау басқыншы елдердің бодан жұртының ұлттық айырым белгілерін, дәстүрлерін ұмыттыруға тырысқан, былай айтқанда басқыншылар басып алған елдің сол құндылықтарымен күрескен негізі. Оның тілі бар, оның діні бар, оның салт дәстүрі бар да. Осын жоққа шығаруға тырысқан. Егер де адамның әдет ғұрыптары, тілі, діні өзгеретін болса, ол ұлттың келешегі қандай болатыны белгісіз екен, құрметті жамағат. Сол үшін қазақ халқы, Аллаға шүкір, баршамызға белгілі терең тарихы бар еліміз. Аллаға шүкір, қазақ жеріне исламның келуіне қарасақ 12 ғасырдан астам уақыт болған екен. Бұл деген нәрсе, қазақ даласында ислам діні 12 ғасырдан бері бар. Қазақ халқының қанына, санасына сіңіп кеткен бұл біздің дініміз екен. Енді әрине біздің өзімізге жараса дәстүрлеріміз бар. Біздің дініміз бен дәстүріміз неғылады екен, бір-біріне сіңісіп кеткен екен. Баршамызға белгілі, қазақ айтады, дәстүрдің озығы мен тозығы бар дейді. Дәстүрдің дұрысы да бар, бұрысы да бар екен да. Сол үшін әрқашанда не дініміз бұл дәстүрдің дұрысын алуға, ұстауға бізге шақырады екен. Салт дәстүр деген, әдет ғұрып деген бәрімізге белгілі. Әдет деген әдет ғұрып дейді ғой, әл-әдә уәл-ғұрф араб тілінде. Сол сөздің өзіне қарайтын болсақ, сол араб тілінен алынғанда әдет ғұрыптар дейді. Әл-әдә уәл-ғұрф. Енді қазақ халқының о баста мұсылман болғандығына тоқтала кететін болсақ, мынау бізде алаш ардақтысы Ахмет Байтұрсын атамыздың мынандай бір сөзі бар: "Қазақтың өлеңде сөзі сүйетінін мінезін біліп, дінді халыққа молдалар өлеңмен үйреткен" дейді. Дін шарттарын, шариғат бұйрықтарын өлеңде хикая, өлеңде әңгіме түрінде айтып, халықтың құлағына сіңіріп, көңілдеріне қондырған дейді. Былай қарайтын болсақ, Аллаға шүкір, мынау қазақ халқы жалпы осы өлеңді, жырларды жақсы көреді, хикаяларды жақсы көреді екен ғой. Міне сол заманда ғалымдарымыз, енді молдалар деп келіп жатыр ғой, бұлар ғалымдар, ұстаздар ғой. Ұстаздар дінді қалай сол жаңағы өлең әңгімелерімен, хикая әңгімелерімен жеткізген екен. Соны тоқтала кететін болсақ, Жүсіп Баласағұн атамыз, Алла разы болсын, "Алла атымен бастадым сөз әлібін" дейді. "Жарылқаған, жаратқан бір тәңірім, шексіз құрмет шүкірлік мыңда бір, ол мәңгілік хаққа лайық кіл қадір. Жаратты ол жасыл көк ай күн түнді, қара жер ел заман уақыт бұл күнді" деп ол кісі атамыз айтып кеткен екен да. Бұл кісі өмір сүрген уақытына қарайтын болсақ, ол ежелде өмір сүрген аталарымыздың бірі. Қарасақ сөз басын немен Алламен бастап жатыр да. Ыбырай Алтынсаринді білеміз. "Кел балалар оқулық, бір Аллаға сыйынып" дейді ме? "Бір Аллаға сыйынып кел балалар оқулық" деп айтады. Былай қарайтын болса, қазақ халқы ең алғашқы сөзін Алламен бастаған. Бұл қазақ халқының ислам дініне берік болғандығын білдіреді. Және де Мағжан Жұмабаев аталарымызға қарайтын болсақ, көптеген қазақ зиялыларын қарайтын болсақ, алаш ардақтысыларын қарайтын болсақ, барлығы медреседе тәлім алған екен. Барлығының діни тәлім тәрбиесі болған. Мынау Абай Хаким атамыз былай дейді: "Қазақтың осы исламмен ұстанымы, ислам діні болғандығы жайында былай дейді. Алланың, пайғамбардың жолындамыз" — қараңыз, "Алланың, пайғамбардың жолындамыз" екеуін бірге қосып айтып жатыр. Алла және пайғамбар деп.
ынтамызды біз бастық иманымыз деп не қылды өзінің қазақ халқының қандай жолда ұстанғандығын көрсетіп кетті. Енді құрметті жамағат айтқым келіп тұрған нәрсе біздің ата-бабамыздың ұстанымы ислам діні Аллаға шүкір. Сол үшін біздің салт-дәстүріміз не қылды дінмен тікелей ұштасты да. Сол үшін бүгінгі тақырып осы салт-дәстүр жайында оған және бір дәлел ретінде келдіретін болсақ мынау Қазақтың мысалы дүниеге сәби келген уақыттағы дүниеге сәби келгендегі құлағына азан шақырып ат қою. Бұлай қарайтын болса, бұл дінімізде қазақ халқының барлығында бар. Кейде адамдар келеді де, ұстаз, менің азан шақырып қойылған атым былай, алайда кейінгі жаңағы метрикедегі туу туралы куәліктегі атым былай деп не қылады, аттарын сұрайды. Бұлай қарасақ, бұл деген нәрсе қазақ халқы бастан не қылды, дүниеге сәби келген уақытта азан шақырып ат қоятын болған екен. Оған дәлел ретінде Убайдулла ибн Абу Рафи Алла разы болсын айтады, мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Хасан мен Хасан радиаллаху анхуға азан шақырып ат қойғанын көрдім. Азан шақырған кезде осы біздің әдеттегі азан шақырамыз ғой. Дүниеге сәби келген уақытта сәбиді алып келеді, оң құлағын азан шақырады. Кәдімгі азанға айтылатын, намазға айтылатын азанды айтып құлағына сенің атың пәленше, сенің атың пәленше, сенің атың пәленше деп не қылады құлағына айтады. Кейбіреулер қатты айту керек деп айтады, әрине бұл қатты айтқанда сәби қорқып қалуы мүмкін, жай айтса да ешқандай оның зияны жоқ. Ең маңызды мәселе жаңағы азан шақырылу үрдісі болса болды. Ал екінші мәселе, екінші құлағына не қылады екен, иқама, тәкбір. Намазға тұрған тәкбір айтылады, сол секілді екінші құлағына тәкбір айтып, сенің атың пәленше, пәленше деп айтылады. Бұл үрдіс келетін болса, біздің ата-бабамыздан келе жатқан үрдіс та. Бұл қайда екен, бұның негізі мынау дінімізде бар екен. Және қазақ халқында бізде және бір дәстүрлердің бірі мынау сәбидің аузына түкіру деген бар ғой жас баланың. Үлкен бір ғалым келетін болса, үлкен бір ел ағалары келетін болса, мына баланың аузына түкіріп жіберіңші деп айтады ғой. Түкіргенде ырым жасайды ғой, түпі деп қояды ғой. Бұл нақты түкірмесе де ырым жасап қояды. Бұлай қарасақ, бұл нәрседе негізі дінімізде дәл өзі нақты өзі болмаса да ұқсасы бар екен да. Абу Муса аль-Ашъари Алла разы болсын. Бұл кісі сәби келеді. Отбасында дүниеге сәби келеді. Сәби келген уақытта бұл кісі жаңағы сәбиін пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям алдына апарады. Пайғамбарымыз құрманы кішкентай шайнайды да, шайнап не қылады жаңағы таңлайына кеп жабыстырады. Таңлайын ұқылайды былай. Береке тілейді. Былай қарайтын болса не дінімізде бар нәрсе екен бұның өзі де жаңағыдай сондай бір ғалым, Алладан қорқатын, сондай бір елге қызмет жасайтын, адам өзі қызығады адамдар келетін болса, сондай жаңағыдай сәбиге жеген және құрма бар ғой, сол құрман, майдаланған құрманы таңдайға жабыстыратын болған екен да. Бізде де ол үрдіс былай қарасақ бар ғой, ауызға түкіру деген нәрсе бар ғой. Ауызға түкіру деген нәрсе бізде бар нәрсе. Бұл үрдістің өзіне келетін болсақ, дәстүрдің өзіне, бұл біздің дініміздегі бар нәрселердің бірі болып есептеледі екен. Және барсамызға белгілі, дүниеге сәби келгеннен кейін мүмкін туылған кезде болмаса 3 жас, 4 жас, 5 жаста бізде сүндеттеу деген, сүндет той деген нәрсе бар. Қазақта дәстүр атының өзі сүндет той да. Атының өзі сүннет та. Бұл не үшін айтып жатырмын? Қазақ халқының дәстүрлеріне келетін болсақ, дінмен тікелей ұштасып кеткен да. Енді оның жаңағыдай әңгіме болу, хикая болу, өлең, жырлар болуы неге байланысты деген уақытта, өйткені біз қазақ халқы шыны керек ән күйлерді, жаңағыдай әңгімелерді, хикаяларды, термелерді жақсы көреміз да. Сол үшін біздің не қылды? Али ибн Аби Талиб, Алла разы болсын, сөзі бар ғой, адамдарға ақылы көтеретін нәрселерді айтыңдар дейді да. Адамдар қабылдайтын нәрсені айтыңдар дейді. Сол үшін біздің қазақ халқы не қылды? Осындай өлең жырлармен дінімізді баяндап кетті. Ненің болатындығы, ненің болмайтындығын баяндап кетті. Бұл жайында тарих кітаптарына қарайтын болсақ, немесе қазақтың жаңағыдай өлең жырларына қарайтын болсақ, көптеген біз дәлелдер көре аламыз. Сүннет мысалы үшін бәрімізге белгілі. Сүннет деген нәрсені пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисінде келеді. Бес нәрсе фитрадан болып саналады дейді. Соның бірі не екен? Сүннетке отырғызу. Сүннет. Бала жаңағыдай 3-ге, 2-ге, 5-ге, 7-ге, 9-ға әрі қалай ғой. Мұны сүннеттеу не екен? Бұл пайғамбарымыздың сүннеті деген құрметті ағайын. Аты да айтып тұр ғой енді. Уал истихдат. Истихдат деген нәрсе
Мына киндиктин астында түк болатын болса, соны жанагыдай алуу. Одан кийинки маселе тырнакты алуу. Тырнак таза жүрүү керек. Булай карасак динимизде бул хадисте алынатын бир маселе, жанагы сүннеттөө бул динимизде бар нерсе экендигин аңгартатын болса, экинчиси динимиз тазалыкка катты көңүл бөлөтүндүгүн айтып жатты да. Мына караңыз, бирөө менен тамак жеп атсыз да, палау жеп атсыз, немесе жана эт ауқат жеп атсыз да. Көпчүлүккө жетип ауқат. Тырнак оздусун жеп атса, тамак жегиңиз келмей калат да. Неге? Өткөнү тырнак деген нерсе бул сайн эмес да негизи. Эки оңун арасында кир жинап, кокуш жинабат, ар калай болот. Сол үчүн динибизди буну тазалоого чакырат экен. Жана муртту. Муртту кырып алып тастап эмес, муртту басууга. Муртту басып. Вакасу шаварип деген шарит деген нерсе басуу. Кыркып эмес, басуу. Ал одан кийинки маселе мына колдун астында түктөр болсо, соларды алып тастап не кылат экен? Бул сүннөт амалдары болуп эсептелет. Адам баласы болгон катты көңүл бөлүү керек. Өткөн динибизде келет, баршамызга белгилүү, ан-назафату шатрул иман. Расында тазалык имандын жартысы дейт. Карап турсак, дин, иман, иман деген не? Арине. Биле айтабыз да, тил менен айтып жүрөк менен бектөө дейбиз го. Бирок сол имандын жартысын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям тазалык деп атады. Адам эң биринчи өз боюн тазалап көрөт экен. Калай? Жүрөгүн тазалап көрөт жана жана айтылган сырткы агзадагы тазаланатын орундарды таза устап жүрүү керек экен, курметтүү агайын. Жана да биздин дастүрлөргө келетин болсок, дин менен ушташкан. Мынау барсамызга белгилүү, кечке уюктар алдын әжелеріміз, аналарымыз не қылады? Ыдыс аяқтардың бетін жауып қояды, тамақтардың бетін жауып қояды, есіктерді жауып қояды, іліп алады. Бұл да жалпы түбіне келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннәті да. Пайғамбардың сүннәті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді, былай дейді: ыдыстарыңның бетін жабыңдар дейді, есіктеріңді түнде ашық қалдырмаңдар және шырақтарыңды сөндіріңдер дейді. Бұл деген нәрсені ыдыстардың бетін жабу керек. Өйткені ең бірінші нәрсе оған жаңағыдай үйде жүретін, өмір сүретін жабайы, мысалы үшін жәндіктер болады. Жылан болуы мүмкін, тышқан болуы мүмкін, адамға бір зиян беретін нәрселер. Сол үшін де бетін жауып қою керек дейді. Ал егер де есік мәселесі, есікті жауып қойыңдар дейді. Есік жаппайтын болса түнде әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Екінші мәселе бұдан шығатын нәрсе, дініміз адам баласының жаңағыдай денсаулығын, адам баласының өміріне қатты көңіл бөлген. Және де мына жерде алынатын мәселені шырақтарды өшіріп қойыңыздар дейді. Және бір басқа хадистерде келеді, мынау тышқан деген нәрсе бар ғой, жүгіріп жүрген уақытта ана құлатып кететін болса, адамның үйі өртеніп кетуі мүмкін ғой. Сол үшін дініміз не қылды? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, ұйықтар кезде түнде есікті жабыңдар, ыдыстардың бетін жабыңдар, тамақ судың бетін жабыңдар және от шырақ болатын болса оны өшіріңдер, шайтанға есік ашпаңдар деді. Ал енді қараңыздар, енді осы нәрсені бұрын көретінбіз да, егер жабатын нәрсе болмайтын болса, бір кішкентай бір таяқша алып, бір нәрсе алып тұрып бисмилла деп қойып жабатын да, осы хадисте келеді да, не дейді? Егер сіздер жаңағын бетін жабатын нәрсе таппайтын болсаңыздар, онда не қылыңыздар дейді? Онда ұзыннан бетіне бисмилла деп бір нәрсе қойып қойыңыздар, оған шайтан тиісе алмайды дейді. Былай қарайтын болсақ, құрметті ағайын, біздің өмір салт дәстүріміздің барлығы осы дінмен ұштасқан да. Және де мынау біздің үйлену салтымыздың өзі де, неке мәселесі де қарап отырсақ, не дінмен тікелей ұштасқан да. Дінмен тікелей ұштасқан. Бізде Аллаға шүкір неке қиямыз, дұрыс қой. Мынау маған көптеп сұрақ қояды: ұстаз, мынау неке қиған уақытта, енді ата бабаларымыздың көбі мынау совет үкіметінің кезінде ЗАГС пен неке қиды ғой. ЗАГС болды, неке мешітке кейде келе алмады. Сол уақытта олар ЗАГСы қалай, неке болып есептеле ма деген сұрақтар қояды да. Әрине ол замандар сондай замандар болды, әрине ол неке болып есептеледі сол заманда. Енді қазір Аллаға қашып дегенмен еліміз ғой, ЗАГС пен бірге не мешітке келіп неке қидыру керек. Өйткені қазір таңда естіп жатырып неке қидырған уақытта, бұл енді мәселе, қазір қозғалып жатқан мәселе болғаннан кейін мағлұмат ретінде айтып жатырмын, алайда тақырыптан ауып кетпейміз иншалла. Мынау қазір ЗАГСке ерлі зайыпты жаңағы қыз бен жігіт не қылады екен, электронный арқылы беруге мүмкіндігі бар екен да. Электронный арқылы. Былай қарасақ ол жерде куәгер жоқ, ол жерде бір біріне ижаба қабул деген әңгімелер жоқ, мирас айтылмайды, жаңағыдай махр айтылмайды. Сол үшін
meşte imamları kıydırgan abzal. Yende osu neke meselesine keletin bolsak da bizim Kazak halkı hiç kaşanda nekesiz ne kıldı? Nekesiz külüp oynamadı. Nekesiz otbası kurmadı. Al neke degen ne degen vaqta bizim osu şarigi neke. Mesela yeli zayıflar Müslüman buluğu. Bilemize neke kıyar kezde La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bamasam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu da onu İslam'da kabullatmıyız. Onu Müslüman ekendiğin delil etinde ne? Bu kelime ayıtlattı. Yine de küvegerlerin buluğu. İki yer azamat, bulmasam bir yer azamat, iki kız balanın buluğu. Destürümüzde var. Bırak bunun bağırlığı ne? Dinde var. Ama kudatüsü meselesi var. Kudatüsü meselesi. Şarikata da kudatüsü dediğin derse. Şarikatın gözünde var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem айтады ғой. Біреудің құтпа жасап қойған қызына үстінен барып құтпа жасамаңдар дейді да. Ол жанағы өзінің жанағы несін құдалығын бұзбайынша дейді. Құдалық үстінде құдалық жасамаңдар деп айтыр ғой. Ва құдалықта дінімізде бар нәрсе. Жана біздің қазақ халқында үйленер кезде әсіресе қыздың жанағыдай аға інісіне қарайды, ата анасына қарайды. Kızdың ұстанымына қарай, тәлім тәрбиесіне қарай, бұл да дінде бар нәрсе де қарап тұрсақ. Біздің тәлім тәрбие айтым деп айтқан мәселе, біздің тәлім тәрбие дінмен тікелей ұштасқан екен де құрметті ағайын. Мынау өзімізге белгілі әр елдің өз әдет-ғұрпы болады. Алла субхана ва тағала Құран Кәрімде былай дейді. Я айюха ан-нас инна халақнакум мин закари ва унса ва джаъалнакум шуъубан ва қабаиль литаъарафу дейді. Ей адамдар, біз сендерді Bir yer, bir әйелден жараттық. Ол кім? Адам, Адам алейхиссаламның Хауана. Және сендерді қараңыздар да, бір-бірлеріңіз тануларыңыз үшін ұлтқа, руға бөлдік дейді. Алайда тану үшін дегенде Алла Тағаланың алдында ардақтыларың, құрметтілерің бұлар не? Тақваларың дейді. Алладан қорқатындар дейді. Қарап тұрады. Мысалы не? Бізді Алла Тағала ұлтқа, ұлысқа бөлді. Не үшін? Тану үшін да. Енді әр ұлтты қарайтын болсақ, құрметті жамағат, біз білеміз, мысалы үшін, қандай ұлт алып қарайық? Ең бірінші қараймын, ұлт тағамдары қандай? Ұлттық киімдер қандай? Ұлттық нақыш қандай? Және олардың жаңа тарихы қандай? Осы бәрін білемін. Ұлттық нәрсеге біз бәрібір көңіл бөледі екенбіз. Мысалы, әлемде мысалы жәрмеңкеде нелер болады? Сонда әр ел не қылады? Өзінің ұлттық әдет-ғұрыптарын немесе дәстүрлерін көрсетеді. Сомен таныстырады да. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям исламға жаңадан келген адамдар мысалы пайғамбарымызға елшіліктер келетін болған жан-жақтан. Келген уақытта мысалы біреу Йеменнен келеді, біреу мысалы Оманнан келеді, жан-жақтан келеді ғой. Келген уақытта сол елдің ұстанатын әдет-ғұрыптары арқылы сөйлейтін болған, немесе сол елде көп қолданатын сөздермен сөйлейтін болған да. Үлкен олардың да әдет-ғұрыптарын, олардың да бір ерекшеліктерін неғылады айтатын. Ерекшелік деген нәрсені әр елдің ерекшелігі болғанын салт-дәстүрді. Пайғамбар сол арқылы неғылатын оларға жол табатын, саллаллаху алейхи ва саллям. Сол үшін бағана айтып кеттік қой, салт-дәстүрдің озығы мен тозығы бар деді. Бірақ әдет оны қалай білеміз деген уақытта ол нәрсені Аллаға шүкір бізде не бар? Құран, хадис бар, сол арқылы біледі екеміз құрметті ағайын. Сол үшін біздің әлхамдулла ұстанып жатқан ұстанымдарымыз барлығы әлхамдулилла шариғатқа қайшы келмейтін болса оның ешқандай бұрыстығы болмайды. Өйткені біздің 12 ғасыр деген аз ғасыр емес та ол. 12 мың жыл деген нәрсе ғой. 12 мың жылдың ішінде біздің ата бабамыз не қылды? Осы дінмен келе жатыр да. Мынау Санкт-Петербургта 1879 жылы ма бір Правда Россия деген бір газет шыққан екен. Болған екен журнал. Сонда осы қазақты зерттеген уақытта қазақ қандай халық деген уақытта енді сол кездегі қазақтарды сипаттаған уақытта бұл қазақ халқы азанда ерте таң сәріде тұрады екен дейді. Таң сәріде тұрып ішінде сөйтіп бір дауыс шығады екен дейді. Азан шығады екен, азан дейді. Азан шыққаннан кейін адамдардың барлығы тұрады екен де дәрет алып барып сол үйлерінің алдында немесе үйлерінің жанында жиналып намаз оқиды екен дейді. Қараңызда намаз оқып барып тұрып кейін әйелдер де барсасы тұрып есік алдын тазалап олар намаздан оқып болғанға дейін таңғы асын дайындайды екен дейді. Қарап отырсаңыз қазақ халқы мынау Ибн Батут деген мынау
Bizde tanımal tarihçi var. No, tarihçi bulan kezde bolun kişinin erekşeligi birewden köşürmeydi eken de, ol kişinin jazgan tarihinin barlığı özü körgön nersen jazat eken de. Kay jağa bar sonu jazıp ketedi eken. Bir eldi mekenge keldi ma, eldi mekeninin o jerdegi ustanım kalay, o jerdegi janagıdai adet-ğurptar, kanday adet-ğurptar bar, kanday erekşelikter bar, kanday özgöçelikter bar, sonu zerttegide eken de. Sol kişinin osu öngörde jürgen uaktağı jazgan neleri bar da, barlık jerde bolustar bizde boldu go. Sonda moldalar, sonda yeşandar barlık bolgan eken de, jazıp ketedi kitaptarında. Бұл да неге біздің жаңағыдай дінмен толыққанды біздің санамызға сіңгендігін құрметті ағайын көрсетті. Мысалы, Аллаға шүкір қазір бір жағдай болатын болса, мысалы, Құдай сақтасын, қуаныш болса да, қандай жағдай болса да неге қыламыз, бірден имамға келеміз, молдаға келеміз. Құран оқытамыз, батасын аламыз, садақасын береміз. Олай қарайтын болсақ, бәрі дінде бар нәрсе де. Болсын құрметті ағайын, Аллаға шүкір, біздің дәстүріміз бен дініміз неғылды бір-біріне сіңісіп кеткен дүниелер екен құрметті ағайын. Енді екінші мәселе бір қосағым келіп отқан салт-дәстүр біздің ата немізге сіңіп кеткен болса, жалпы салт-дәстүрдің дұрысы мен бұрысы бар. Мына пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға пайғамбарлық келген уақытта Арабтарда көп деген әдеттер болатын. Соның бірі, Құдай сақтасын, мынау қыздарын тірідей көму деген нәрсе болды да, әдетке айналған еді бұл. Әдет деген нәрсе, әдет ғұрып деген нәрсе не деген уақытта, бір елдің ішінде, бір жұрттың ішінде кеңінен таралған, үнемі қайталанатын іс-әрекеттер не қылатын болған? Әдет ғұрып деп айтатын болған. Білеміз, әдет ғұрыптың бізде қалып кеткені де бар, жаңадан шығып отқандар да бар, и жалғасып отқандар да бар да әдет ғұрыптардың. Сол секілді олар да сондай әдетке айланған нәрсенің бір ниеті көптеген нәрселер бар Құдай сақтасын. Адам тілмен айтуға кейде ұялатын нәрселер де болды ол кезде. Бірақ дініміз не қылды? Сол бұрыс нәрсенің барлығын не қылды? Сырды да. Дұрыс нәрселерін алып қалды. Арабтарда қандай нәрселер бар еді? Арабтарда не бар еді анау? Қажыларға қонақжай болатын. Суын беретін, тамағын беретін, қызметін жасайтын да. Арабтан әдет етіп кей рулар тамақ берсе, кей рулар жаңағы суын беретін да, әр қайсы келген қажылықтарға қызмет жасайтын өздерінің дәстүрлері бар еді. Дініміз не қылды? Олардың барлығын не қылды? Құптады. Жомарттық деген нәрсе арабтарды өте қатты мақтайды. Жомарт. Және уәдеге берік болу, сөзге мән беру барлығы бар еді. Шариғат не қылды? Бұның бәрін құптады да, дұрыс емес нәрселерді не қылды? Дұрыс емес нәрселерді дініміз қайтарды. Сол секілді қазақ халқы да бекерге айтқан жоқ қой. Дәстүрдің озығы мен тозығы бар деп. Мына жерде жаңа бір тоқталатын мәселе, енді бұл әдет ғұрып шынында келетін болса, шариғатта дәлел бола ала, төреші бола ала деген да. Мына Құранда, хадисте бір мысал келмесе, үкім келмесе, сол мәселеде әдет ғұрыпты біз не алады екенбіз, төреші ете алады екенбіз. Оған дәлел ретінде имам Навауи рахима тағала мына хадисті келтіреді. Бірде Утбаның қызы Хинд пайғамбарымыздың алдына келеді. Ол Алланың елшісі, менің күйеуім Абу Суфиян өте сараң адам дейді. Маған және менің балама бізге жететіндей нәрсе бермейді дейді. Сараң сонша дейді да, біз қиналамыз дейді. Сол кезде мен дейді, оған білдірместен неғылам балама өзіме одан мүліктен алам дейді да. Бұл қалай деп сұрақ қойған кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтты. Сен балаңа және өзіңе деді. Әдетте ана мен балаға жететін мөлшер бар ғой, көлем. Сол көлемде алсаң болады дейді. Бұны айтып отыр ғалымдар. Бұл жерде қарасаң шариғатта бір нақты бір мынанша ал деп нақты санын қойып отқан жоқ дейді. Бұл жердегі көлемді неге салт-дәстүрге қалдырып жатыр дейді. Әдет ғұрыпта қанша жетеді, қанша нәрсе ішіп жеуге сол заманда. Кейінуіне соны алсаң болады деп неғып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып жатыр да, бұл деген нәрсе бұл шариғатта төреші бола алатындығын көрсетеді екен құрметті жамағат. Енді баршамызға белгілі дінімізде дәлелдер бар, дерек көздер, қайнар көздер. Бұл ең бірінші бізде Құран тұрады. Екіншісі пайғамбарымыз сүннет тұрады. Ал үшінші нәрсе ижма. Ижма деген нәрсе мұсылмандардың бір ауыздан бір уақытта бір мәселеге келіскен мәселесі. Одан кейін қияс тұрады. Қияс деген нәрсе не деген ота? Қияс деген нәрсе, мысалы шариғатта бір мәселеге үкім бар да,
aldıngı meselege. Bir keyingi meselede qaraytın bolsa, onun hükmü joq da. Jaŋadan çıkkan mesele, oğan işten aytılğan joq da. Endi siz şariatta sol jaŋadan bolğan meseleni burun bolğan meselemen salıştırasız. Soğan oqsası bar mı, joq pa? Oqsası bolatın bolsa, soğan ekeun qosasız da, ananın alğaşqı nersenin hükmü mınağan beresiz da. Qiyas jasaysız. Әрине, қиясын түрлері көп бұл жерде. Одан кейін мен истихсан дейді. Истихсан деген нәрсені екі нәрсенің жақсысын таңдайсыз. Немесе, күшті хадисті алуды бір мәселе. Истихсан деп айтады да, ал кейінгісінде не қылады екен? Әдет құрып келеді екен да. Әдет құрып. Әдет құрып шариғатта Ханафи мазхабында, тіпті басқа мазхабтарда не қылады екен? Төреші бола алады екен. Мына пайғамбар Алла субхана ва тааля Құран-ı Кәрімде былай дейді. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين دي. Кешірімді жолда өзіңе негіз қыл дейді. Ұстан дейді. Және ұрфқа не қыл адамдарды бұйыр ұрфпен бұйыр дейді. Және де надандардан теріс қара дейді. Надандармен бірге болма дейді. Және де хадисте келеді пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтады: "Мұсылмандар не нәрсені жақсы десе, ол Алла субхана ва тааланың құзырында жақсы" дейді. Ал мұсылмандар не нәрсені жаман деп білетін болса, ол Алла субхана ва тааланың құзырында жаман болып есептеледі дейді. Енді әдет ғұрыптың шариғатта қабыл болуына соңғы сөз болып осымен аяқтайық иншалла. Қабыл болу үшін үш шарты бар екен. Негізгі үш шарты бар екен. Соның бірі әдет ғұрып шариғатқа және Құранға, сүннатқа, ижмаға қайшы келмеу керек екен. Екінші мәселе жаңағы мәселе шығарып жатқан уақытта сол әдет ғұрып сол елде қолданыста болуы керек екен. Енді баршамызға белгілі, бағана айтып кеттік қой, әдет ғұрыптың мысалы үшін баяғыда да әдет болып кейін қалып кеткен әдет ғұрыптар бар да. Бұл жерде шарты қандай деген, сол үкім шығатын уақытта сол әдет ғұрып сол халықтың арасында кеңінен таралуы керек екен құрметті ағайын. Сөз соңында айтқымыз келетіні құрметті жамағат, мынау кейде дәстүрді мойындамайтындар болады ғой. Дәстүр дұрыс емес, дәстүр қалай біз Құран сүннәт деп айтамыз ғой. Бұл жерде айтқымыз келіп тұрған мәселе, біздің салт дәстүріміз Аллаға шүкір Құран мен сүннәттен алынған. Бағана Ахмет Байтұрсынов атамыз айтқандай, біздің молдалар, біздің жаңағыдай имамдар, ұстаздарымыз халыққа мақал мәтел ретінде, халыққа өлең жыр ретінде және де хикая, әдемі хикая, әңгімелер ретінде не қылды, халыққа жеткізген екен деп құрметті ағайын. Түбін зерттеп келетін болсақ, бағана айтып кеттік қой, біздің жаңағыдай әдет ғұрыптарымыз діннен шығатындығы бізге ап айқын көрініп тұр. Және де біздің қазақ халқының жаңағы есім қойған уақыттағы есімдерін қарайтын болсақ, пайғамбарымыздың, сахабалардың, ұлы тұлғалардың есімдері, дінге қатысты есімдердің бар екендігін көреміз құрметті ағайын. Сол үшін Аллаға шүкір, әр елдің өзінің дәстүрі бар, өзінің діні бар, өзінің ұстанымы бар. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір, қазақ халқында ұстанымы бар, дәстүрі бар иншалла. Алла субхана ва тағала естіген білген нәрселерімізге амал ететін ізгі салихалы құлдарын сабындан етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.